Жігіттер, байқадыңдар ма? Барлық балалар біздің маскамызды супергерой деп киіп алады ғой. Сол маскалардың барлығын қайдан алады деп ойлап жүргім. Е, міне, мына жерде сататын секілді ғой. Қайсы маска дейсің ба? Қайда? Ана жерде ма? Е, шынымен де жігіттер әжеп тұр маска сататын секілді ғой мына жерде. Бірақ біздің маска көрінбейді ғой жоқ. Е, жігіттер, ана жерде соның сатушысы тұр ғой. Сол сатушыдан сұрайық та, біздің маскалар бар ма екен деп. Е, бірден айтады ғой жүндірек кетті ғой. Маған жаман қызық болып отыр. Маскалам жігіттер, маска. Сатып ал маска, киіп ал басқа. Ассалаумалейкум, братуха. Сенде андай Бэтменнің маскасы бар ма? Бэтмен. А, жо, братан, Бэтмендікі бітіп қалды менде. Именно сол Бэтмендікі бітіп қалды ғой. Мә, Бэтменді көп алатын секілді ғой. Братан, темір адамдікі бар ма? Так, темір адам дейсің ба, темір адам? А, жо, братан, ол да бітіп қалды. Хе, көріндер ма, сендердің маскаларың жоқ е, жігіттер. Менің маскам бар шығар, өрмекші адам маскасы бар ма? Өрмекші адам? Так, адам өрмекші, өрмекші адам. Жо, братан, олар да таусылып қалды. Э, в общем, дым жоқ десе, короче. Ана бітіп қалды, мына бітіп қалды деп. Э, бір бітпеген нәрсе бар ма? Бар ғой, братан. Любой маска ғой, любой маска. Сатып ал маска, киіп ал басқа. Мына 11 сөзді айта береді екен жігіттер. Жарайды, былай қарайықшы өзіміз. Жалпы не бар мына жерде? Мен маймылдың маскасын көріп тұрмын, одан кейін мына жерде. Брат, анау кім тұрған? Қайсы қайда біреу тұр ма мына жақта? Ешкім жоқ қой, кімді айтып отырсың, брат? Жоқ деген кезде не ғой? Жана мына жерде анау очкилардың арттарында біреу тұрды. Жоға қой, братан. Мына жерде мен жалғыз жұмыс істеймін ғой. Ол жерге менен басқа кім кіреді? Е, супергеройлары. Мына өрмекші адамға күн өтіп кеткен сияқты ғой. Неше түрлі нәрселер елестеп отыр ғой. Қой құрсына кеттік үйге кеш болмай тұрған кезде. Шынымен де өрмекші адам, саған не оған? Ана жерде біреу тұр деп не айтып отырсың? Е, білмеймін ғой соны жігіттер, әлде басым ауырып тұр ма? Өзіме солай көрінді, ана жерде біреу тұрған сияқты болды ма? Е, Бэтмен кеттік бас үйге қарай. А, душ үйге барып ұйықтайықшы конкретно. Жігіттер, кеттім мен душқа түсемін. Мәна даланың ыстығы деген бар ғой. Кәдімгі шаршатып береді ғой. Душқа түсіп бір конкретно салқында алмасам мен. Өрмекші адам, тез болшы, мен де түсем қазір. Тез шығам мен, уайымдамаңдаршы, жеке. Бір душқа түсіп шыққанда, жігіттер, мына жақта. Жігіттер, мына жақта тұр. Өрмекші адам, саған не болды? Айқала бет тыныштық па? Не болды? Жігіттер, бағанағы көзіме елестеген нәрсе осы жерде жүр, братан, үйде жүр. Жігіттер, мына өрмекші адам бар ғой, серьезно айтып тұрған сияқты. Прикол ұстап тұрған жоқ. Қайда, ана жақта ма? Қазір көрсетемін оған. Бері кел, ғанеке. Қайдасың? Кел, ғане. Осы жақта болды ма? Қазір саған темір адам жұдырығын көрсетемін. Бір одарына екі адам бар сені көрсетемін. Қайда? Кел, ғанеке. Осы жерде ма? Любойын сындырамыз қазір. Қайда? Қане. Мұнда ешім жоқ қой. Сонай қамен. Жоқ қой. Мынау жоқ боп кете беретін бір бәле екен жігіттер. Шын айтам, жаңа мен кірдім ғой. Сол кезде оң жағымда тұрдай баға қарап тұрды ғой, шын айтам. Егер ол осы жерде болса, алысқа кете қойған жоқ. Оны біз бөлініп тауып алайық. Жеке давайте бөлінеміз кеттік. Мен мына жақты қарайын қазір. Так, мына жақ таза секілді. Ана үйден қашып кеткен жоқ па өзі? Қазір мен подъезді қарап көремін. Қайдасың? Қайдасың? Тоқтаңдар жігіттер. Осы бар ғой бізге прикол ұстап жүрген анау хоррор сынып емес пе? Қалай ойлайсыңдар, мүмкін солар бізге прикол ұстап жүрген шығар жай? Шынымен де, Супермен дұрыс айтады. Олар бізге прикол ұстап тұр ғой. Хоррор сыныбы шығындар, біз білеміз сендер екендеріңді. Жігіттер, ол хоррор сынып емес. Шын айтам, ол бар ғой бір басқаша бір нәрсе. Оны жеткізе алмаймын, өзім түсіндіре алмаймын. Бірақ қорқынышты, андай бір... білмеймін жігіттер, не екенін де білмеймін, бірақ қорқып тұрмын кәдімгідей. Жо, өрмекші адам, қорқпа. Жүріндерек кеттік жігіттер. Мен білем кімге бару керек екенін, содан сұрап көреміз. Так, мына жерін бірақ қойдым. Так, мына жерді майлап жіберу керек. Мына жерді шешіп тастасам, кемпір мына Ниваға не болады деймін де. Өмірі сынбайтын, қазір жұты сына бастады ғой. Қалай сынып қалды? Иә, саған иә. Әй, мына Ниван сен күнде сынады ғой, күнде. Ой, қой кемпір, шіле енді үйтіп күнде сынбайды енді. Сол сынса бір дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі күндері ғана сынады енді. Ассалаумағалейкум, ата қалайсыз, мәшіне сынып қалды ма не? Өй, жоғи, сынған жоғи, жай ғана бұзылып қалды. Ата ол қалай сонда, сыну мен бұзылу екеуі бір емес пе не? Әй, өрмекші адам, бұл шалдың мәшінесі сынды да, бұзылды да, жүрмей қалды да,
Вообщем булай айткан кезде шырып кетти го. Э, кой шей кемпире, сен де карысма жолдора берми. Э, газ көрөсүн эмес, степ алам машинамды. Э, степ алам да айдатып кете берем го машинамен. Грандпата, не кой? Биз сизден бир нерсе суроого келдик да. Бүгүн мына өрмөкчү адамга бир нерсе көрүнүп жүр да. Энди билмейм, биз аны көргөн жокпуз. Бирок өрмөкчү адам аны кубак калып атыр да. Сол жагындай бир призрак ба, немене сонун түшүнбөй атырк. Э, сразу айтып коёюн, биз эмеспиз. Э, биздин хорусуну бидегине кешке дейин уктайды го. Мына каникул убактын пайдаланып сүйүп уктап жүр го. Э, тургандай анан, тургандай. Түрү ма, түрү, түрү барга түшүнүксүз негизи. Андай өзү бир оранжевый аюу, көздөрү домалак, сосын басында бир шляпа бар ма? Не дейт? Ой-вай! Жеткен жерimiz осы шар. Эй, аниматроник па? Кайсы, кайсы, кайдан көрдүн? Кайдан көрүп жүрсүн айткан экен? А, Грэнни-апа не болду? Көрген кезде енді бүкіл жерде көріп жүрмін оны бар ғой. Ой, вай, өрмекші адам балам. Вообщем сен папалы. Кемпірі, анау көрші Сәкен. Сәкенде сонда болған емес пе да? Сонымен не болды ақырында? Вай, вай, шынымен де сол Сәкеннің артынан анау аниматроникті қалмапты ғой. Оны қалмағанын білемін ғой, оны бүкіл ауыл біледі ғой қалмағанын. Анау Сәкенді айтам, Сәкенді содан кейін көрмей кеттік қой, сол қайда кетті деймін мен. Әй, шал, сен естімедің ба не? Ана Сәкеннің духы аниматроникке кіріп кеткен дей ма, сонда бір нәрсе. Ойбай, құдай сақтасын, не ауыл дейді, кіріп кеткен дейді. Сонда Сәкенді жоғалып кетті ме содан кейін? Иә да, әй, анау Сәкенді бүкіл ауыл болып іздеді ғой, табылмады ғой, жоқ болып кетті ғой. Грэндпа, Грэнни апа, түсіндіріңіздерші, не отыр мына жерде? Жаман қорқып кеттік қой, кішкене былай мағанды дұрыстап түсіндіріп айтыңыздаршы. Айналайын, өрмекші адам балам, ол сенің артыңнан қалмайды. Сондықтан сен бар ғой, оның артынан өзің бару керексің ғой. Болды ғой, болды ғой ата, біз де бірге барамыз да сындырып тастаймыз ғой, ұйықтатамыз ғой. Әй, сендерге бұл стрелка емес, барып ұйықтап тастайтын. Әй, сендер білесіңдер ма, оларды ұстаудың өзі қиын, оңай деп ойлап тұрсыңдар ма? Өмірі осы кемпірмен келіспейтінім бар ғой, бірақ дәл қазір келісемін. Грэнни апаларын тыңдаңдар, ол дұрыс айтып тұр. Вообщем ана аниматрониктерге өзіміз бару керекпіз ғой. Сен өрмекші адам, мына Грэнни апам бар, өзіміз үшеуміз барайық. Мен ана аниматрониктердің қайда жүретінін білемін. Мен олардың үйін білемін, білесің бе? Грэнд Батан білмейтін жер жоқ қой. Ата, қалай сонда біз бармаймыз ба не? Мұнда не істейміз біз? Ішіміз пысады ғой ата. Сендерге үлкен шаруа бар. Сендер ойлап тұрсыңдар ма жай отырамыз деп? Жоға, сендер де бізге көмектесесіңдер. Түчу, жай отырмайсыңдар. Сендер вообщем, короче, барып қора тазаландыр. Давай, қораны тазаландыр. Жоқ, ата, біз, жоқ, ата, біз үйге бара берейік. Қора болмай қойсын. Грэндпа ата, сонда сіз анау аниматрониктің үйін қайдан білесіз? Ойбай, өрмекші адам, мынау шал бар ғой, білмейтін нәрсесі жоқ қой, осы шалдың бар ғой. Бүкілін көріп тастаған ғой бұл. Бұл бір 3-4 рет өмір сүріп тастаған сияқты бар ғой. Өрмекші адам балам, вообщем жүрсең көре бересің дейді ғой. Сөйтіп жүре берген ғой мен. Бірақ енді арасында бет алып жүрістер болды енді, шын керек енді. Ата, анау үйлері алыс емес шығар, жақын шығар. Жақын, жақын, мына жерде міне, 1,5 километр. Қанша? Әйтеуір жеттік бе, шаршап кеттім ғой. Так, мына жақта немене? Адам қалмаған ба өзі, тып тыныш қой. Әй, шынымен де, бәрібір өрт қалған секілді екен. Тым тырыс, тып тыныш қой. Жарайды, ешкім болмаса болмай ақ қойсын. Ең бастысы біз қазір кіреміз да, өзіміздің шаруамызды бітіріп кетеміз. Болды, басқа бізге ешкім керек жоқ. Мына жақ өзі біртүрлі. Біздің келгеніміз бар ғой, біреу біліп тұрған секілді. Қараңдаршы, Грэндпа ата, не болды? Неше түрлі дауыстар шығып жатыр. Тоқта, тоқта, кемпір, тоқта. Естіп тұрсың ба? Грэндпа ата, әрі қарай бармай тұрып бар ғой. Бүкіл жерді дұрыстап қарап алайықшы. Мүмкін бізді біреу аңдып тұрған шығар, қайдан білесіз? Мысалға мына жерді. Грэндпа ата, Грэндпа ата, мынаны іште қараңызшы. Ойбай, әй, өрмекші адам, не болды саған? Адамды шошытты ба? Не болды? Қайда? Мынаның ішінде, мынаның ішінде. Қазір не болып жатыр екен мына жерде? Әй, осы ма, осы ма? Не опты соншама мынаған? Жай бір өріп қалған адам ғой немене? Өрген адам көрген жоқсың ба? Не опты соншама? Жай қаңған болып жатыр, біреу өлтіріп кеткен, соған сонша айғалау керек па? Қатырады бар. Грэнни апа, мә, қалай қорықпай тұрсың жерде? Қойыңызшы, Грэнни апа, жай шығыңызшы. Жаман қонаған қара алмай жатырмын кәдімгідей. Ассалаумағалейкум, сіздермен бірге мен камерамен. Алдыңғы видеода ең бірінші болып комментарий жазған Күлместхан бай деген біздің Сега кезет каналын қоңырауы басып тұрған керемет подписчигіміз. Ал ең күлкілі комментарий топтамасына кіретіндер: Ермек, Расул Мадиғали,
Зара Мегмамет деген біздің Сега Газеткандан керемет позитивті подписчиктері. Достар, біздің екінші каналымыз өте әдемі санға жетіп қапты. 111 мың подписчик. Сол каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Ал біз болсақ еліңізді комментарийлер топтамасына көшейік. Оған кіретінде Сағадат Қайратұлы, Батыр Алимов, Әділет Есенбеков, Қайреке Сердали, Әсемай және Нұрбек Учиха дейді. Не деген аттар, не деген керемет никнеймдар. Ал достар, осындай керемет видеоны, осындай топ контентті әрі қарай көруді бірге жалғастырайық. Өрмек шадамы, сен бет алы қорқа берме. Грэнд Батан мен Грэнни апан тұрған кезде іштенен қорқпа. Ата, артыңызда. Мен саған айтайын бар ғой. Ата, Грэнд Батан тоқтаңызшы, артыңызда. Анау артыңызда өтті, сол мен анды жүрген, әне көрдім мен оны. Қой, мен артын өттім әне? Е, ата, анжаққа. Кәс тоқтай тұр, біз оны ұстаймызе. Жүріндері кеттіге. Дауыстарын шығармай жүріндер. Қазір қай жаққа, он жаққа кеттім ба өзі? Е, ата, он жаққа кеткен сияқты болды негізі. Мынаның іші бар ғой, бір түрлі қорқынышты екен шынымен де. Қорқынышты. Мынаны іштен көрсең адасып қаласың ғой. Так, жүріңдер кеттіге. Ең бастысы дәл қазір біз бірге жүрген. Мынаның ішіне кіреге. Ана жаққа кеткен шығар, қайда барады дейсің басқа? Ата, байқаңыз, байқаңыз. Мен жер бір түрлі жабық қой. Тыныш, тыныш, тыныш. Байқан дүре, бір дауыс естіліп отыр. Ана жаққа қарандыр. Ане, ане кетті. Мама, мама. Е, е, ата осы. Е, ана шынымен де бір түрлі күні. Өзі немене, бір сен жақта, бір сен мына жақта, қалай істейді өзі? Телепорт жасай ма, неме істейді өзі? Кеттіге, жүріңдер. Ананың артынан барығы. Қорқпаңдар, қорқпаңдар. Өзің де қорқып тұрма. Әй, шал, мынаның ішінде бір қорқынышты бір жер екен, әй. Осында жерлерде болады екен. Сөйлемей тұра тұрыңдар, сөйлемей тұра тұрыңдар, тыныш. Жан жақтарына қараңдар. Байқаңдар, ол келген. Әне кетті, әне кетті, көріңдер ба? Бері кел, бәле, бері кел. Өзі жаман қорқынышты екен. Қайда кетіп қалды? Қайда кетіп қалды? Не бәле жоқ болып кете беретін өзі? Соны айтам, бағана ғана ән жақты жүреді. Тоқтаңдар, тоқтаңдар. Қайда барады дейсіңдер ол? Ол осы маңайда. Қазір мұқият қараңдар, мұқият. Оппа, есікті көрдіңдер ма? Қазір қараңдар да үйреніңдер. Ойбай, ай, шал. Қаз, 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 көрсетеме, сендері бұл жайғы бұл бірінші ұлдар қазір. Екінші, өпа, көріндір ма қалай? Ой, шалау. Жабылық бала өрдің бір нәрсе көне, қазір мұна екі есікті құлатып сындырып сен ғой көресіндер. Өпа! Ой, әй, шал, қай болды. Кинода екі есік бүйті құлақ қалышыды ғой, онда болмай өтір жада. Ой, бай, кино, пино деме жай бүйті қолмен аша берсе, сол тұрамыз ба енді сол сен күтіп мына жерде? Өзімше ана аниматорың кішкене таң қалып қалсын дегенім ғой енді. Мына атам мықты екен деген сияқты. Мына есікті көріндір ма? Енді ана аниматорың қайда кеттікін? Мына есікке кірді ма? Әлде әрі қарай кетті ма? Так, былай істеге. Гренни Кемпер, сен мына жерде мына аниматорыңды күт. Егер есіктен шықса айғала, сосын алда бетінен бір ұр. Біз барайықта ана ән жақта қарап берейік, өрмекші адам екіміз. Сөйтіп бөлінбесек болмайды қазір, сөйтейік. Айтсам болды шал. Қазір уақтауымды алып алып күтем, шықса басынан бір ұрам. Өрмекші адам кеттіге, біз әрі қарай ананы іздеп көреге. Мүмкін ол мына жаққа кеткен шығар, тоқтай тұр, тоқтай тұр. Көрдің ба? Байқадың ба бір нәрсені, байқап тұрсың ба? Ата, ата, нені байқадың ба? Ата, итак қорқыттан қорқыта бермесші. Өрмекші адам немене, соқырсың ба, дұрыстап қарамайсың ба? Мұқият қара, көрдің ба міне? Ата, ата, сол ғой. Е, дәл өзі, дәл өзі. Мына жерде кім бар екен? Кук-кук. Бірі тығылып отыр ма екен мына жерде? Мә, ата, қозғалды, ата, кетіп бара жатыр. Міне, дәл өзі. Біз сені көріп тұрмыз. Сен сол жаққа кеттің. Мә, ата, байқаш, ата, тағы кетті, тағы қозғалды. Тыныш, тыныш, тыныш. Біз сені тағы көріп қойдық. Сен он жақтасың. Мә, ата, дауысы бір түрлі екен. Анауын тығыла береді екен. Сен көріп тұрмыз деме, түсінбейсің мәне міне. Төбетке оп, ана бөппетке жәшіктің артына тығылып отыр ғой. Көріп тұрмыз сені, қайда жүрсің? Ата, қашып баратып, кетіп баратып, ата. Көрдің бе, ұялғаннан қашып кеткен ғой. Жүре кеттіге, әрі қарай барып көрейік. Ата, байқаңызшы, бәрібір де мына қораптардың артында бір нәрсе бар секілді. Мүмкін, мынандай жерде барлығы мүмкін. Мына жәшіктерінің арттарынан бір нәрсе шыққан дейсің ғой. Ата, мен қойыңызшы, ата, қорқып келетінмін деп отырмын ғой. Уайымдама, қорықпа. Өзімді қорықтым шынымды айтсам бар ғой. Білмеймін, өзім шыдап келатырмын. Оппана, келдігі, қара, тағы бір есік, сосын сол жаққа қарай міне жол бар. Енді бізде сұрақ, мына оң жаққа кірді ма, сол жаққа кетті ме? В общем, былай істеге, сен барына сол жақты қарап кел. Ал мен мына есікті аңдиын, жаңағы Грэнни апан сияқты.
Шығып қалса өз жерден, әсіше бір удар ғой. Мен барам ба сол жаққа? Е, сен барасың ба соның барады? Жарай, жарай тата, аға, барам ғой. Е, не болды соншама? Не, мына жерден қорқып тұрсың ба не? Жоқ, ата, қорқып тұрған жоқпын, нормально, нормально барлығы. Қазір барып кірем өзім, сіз сол жерде тұра беріңіз, е. Так. Қайда барсам екен өзі? Е, міне, міне, Грандпата, Грандпата, өз жақта жүр. Грандпата. Е, дәл осында кезде естімей қалды ғой. Қазір ана қашып кетпесінші, ұстап алам қазір. Қайда? Әне, оған жаққа баратыр қода. Кәз, кәз, кәз. Міне, міне, сүйе түсіндім. Мен айналып барсам, мен оны ұстайым. Ал қазір, Грандпата, мына жаққа келіңіз көмекке. Мен ұстайын деп отырмын ана. Грандпата. Қайда кетті мынау? Жаңағы ана жаққа келетті ғой. Немене өзі төбеге мініп кете ме, не істейді, жерін астына кіріп кете ме? Қалай сонда? Ол жаңағы ана жаққа келе жатты ғой. Сосын жоқ болып кетті. Ол бар ғой. Ойнап жүр ма, немене сонда? Мына жерге кіріп кеткен шығар. Мүмкін мына жерге кірген шығар да. Қазір не дауыстар мынау? Не болса да кіру керек маған. Не болса да... Сәлем, өрмекші адам. Сен кімсің? Саған не керек? Ақ сирек, көк сирек. Бізден сізге кім керек? Братан, сен прикол ұстап тұрсың ба? Прикол ұстамашы, брат. Серьезно айтшы. Братан дейді. Мен сен не братаным ба не? Маған сен жаның керек. Мен сенің жаныңа, сен бойына кіріп алам. Жоқ, мен жаныма кірген кезде не ғой, алдымен... Сен мені бөлме. Менің есім Фредди болады. Сен мені осы... Жоқ, Фредди не ғой, сөзді бөлу керек болып тұр да просто бұл жерде. Мен сөзімді бөлетіндей, соншама маңызды не болды? Айтшы, қанеке, айтшы. Фредди тезірек қашты жинағы отсын, артында машина келе тұр ғой. Фредди айттым ғой саған машина келатыр деп айттым ғой. Мынау қандай дурақ артынан машинамен келіп бір соққан. Дурақты картамен ойнайсың. Ал мен болсам Грандпата міне. Өрмекші адам, че там не болды? Хоп-хоппа. Ұсталынды ма ана? Ақыры ұстадық па? Грандпа? Мылтығы бар шал деген осы екен ғой. Сенің кемпірің бар емес пе да? Оқта ұстап алған. Сен қайдан білесің оны? Тоқта. Сен Фредди емессің ба да? Мен аниматроник Фреддимін. Бәсе, сені түрін біреуге ұқсап тұр. Че адам қалайсың, балашаға қалай? Балашаға дейтіндей менде балашаға жоқ қой. Ештеңе етпейді, әлі жассың ғой. Әлі бүкіл өмірін алда, уайымдама. Маған барлығы да солай айтады. Бірақ бар ғой, бір нормальды қыз табылмай ғой. Кешіріңіздер, мен сіздерге кедергі жасап тұрған жоқпын ба? Әңгімен жер атсыздар ғой. Мынау қайсысы? Нағыл дейді? Сен кімсің? Мен өрмекші адам ғой, Грандпата, өрмекші адам. Кім дейді? Өрмекші? Паук па, на немене? Не деген үлкен паук еді, көріп тұрсың мұны? Грандпата, мен ғой өрмекші адам, Гренни апа, барлығымыз үшіміз бірге келдік қой, мұнда не болды? Мынау не айтып отыр, Гренни апа дейді, ол кім тағы? Өрмекші адам деген кім? Өтірік тупи деп жатсаң, а? Грандпата. Ойна, болды, кетті, қорықпай, жүр. Ана Гренни апаңды тауып алайық. Мына бір қызық оқиға болды ғой. Гренни апаларына осыны айтсақ бір қызық болушы еді. Шал, өрмекші адам, қайдасыңдар? Мыналарға міне, кемпір осы ғой. Қалдарың қалай? Ойбай, анау арттарында тұр. Арттарында тұр. Омбан деген көрсетемін қазір. Кемпір, қой деме. Сен ба бізді аңдырып жүрген? Кемпір, болды, сөйлесін. Көрсетейін саған. Қане, аңдышқанеке. Көрек қаландай тұрды. Кемпір, бұл аниматроникті мен білем, естіген бұл туралы. Бұл ана Фредди ғой, Фредди. Ойбай, нағыл дейді? Фредди дейді? Фредди деген осы ма? Мә, мына апашқан удары сіз менің машинама соққаннан да қатты ғой. Фредди деген мен. Мені көп оққан шығарсыздар, көп көрген шығарсыздар да. Че, өмірде басқашамын ба? Өмірде сені көрмегеннен кейін танымаймыз ғой енді. Біз ана Фредди дегеннен Фредди Крюгерді ғана білеміз, болды, басқа ешкімді білмейміз. Жүріңдер әкеттігі, таза ауа жүрдікші, басымыз ауырып кетті ғой. Мына жерде қорыққаннан стресс депрессия алып қалдық қой. Деп Джокердің сөзін айтып жатқан ба? Фредди, сен бағана айттың ғой маған, сен жанына кіріп аламын, сен бойына кіріп аламын деп. Сол сонда қалай болды, жаның керек деп едің ғой? Ол жа, прикол ғой, прикол. Соған сен қалдың ба? Не ғой, в общем, мұндай тема ғой. Сендер ана мектепте оқисыңдар ма? Сол мектепке қалай кіруге болады? Соған мені тартыңдар, сен сол жаққа қарай. Сен төбелесу білесің бе? Біздің мектепте төбелесу білмейтіндерге қиын болады. Постоянно стрелка ғой, түйтші. Төбелесу білмесең біздің мектепте жүре алмайсың. Төбелесу білмеймін енді, қорқыту білемін. Жарайды, таяқ жесек те жүре береміз ғой. Әйтеуір жүрсек болды емес пе? Ондай таяқ жегеннің не керегі бар? Ертең бізді позор қылдырасың. Сосын жүрек сол, соңға таман бол. Жарайды, достарыңды алып келмейін ба? Болды ғой, сонымен талпамен үйтіп бүйтіп төбелесе береміз ғой. Фредди, сен талпа малпанды қоя тұр.
Sen ana tırgan yerin bir türlü güne. E ana poyu jüretin yer misin? Vayında manızlar. Bu jüren poyu jürmeyin. Poyuzun jürmeyende bu jüren... Ooo bişare. Na bizdin mektepke bar alma gitti koy. Bizdin mektep na animatronik karman bol kıl koydu. He sol koy. Özü kayda. Aman ba özü kayda. Men mındamın. Men mektepke baram el. Men turam. He mına mındayken koy. He osa animatronikler varga ölmeydi koy. He jür bir körüngen zatlardan kurastırılıp bir nesip olup jasalını oladı koy. Ata janağı mektep turalı ayta verinşi. Men osa jatıp sizde tınday verim. Mini dostlar. Däl osılay örmekşi adam. Көтпеген жағдайда аниматроник оқиғасына тап болды. Достар, мектеп оқиғасын жалғасын көргілеріңіз келсе, лайк басып, комментарий жазып, Sega KZ екі каналдарына тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Келесі бөлімде кездескенше достар.